Қазақстанның дипломатиялық қызметіне 25 жыл айтулы күнге орай бүгін Астанада ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған еліміздің дипломатиялық корпусының өкілдері, парламент депутаттары мен сарапшылар қатысты. Тәуелсіздігіміздің ақ таңы атқан тұста қазақ елінің шетелде бірде-бір дипломатиялық өкілдігі болған жоқ. Сыртқы саяси қызметпен айналысатын мамандар да тапшы еді. Ширек ғасырдың ішінде Қазақстан өркениетті елдермен терезесі тең, әлемдік сахнада өз орны бар мемлекетке айналды дейді сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов. Оның айтуынша елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамалары халықаралық ұйымдар тарапынан қолдау тауып келеді. Президенттің қатысуымен бүгінде Шанхай ынтымақтастық ұйымы, Еуразиялық экономикалық қауымдастық, Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары жөніндегі кеңес құрылды. Өзінің ғасырлар тоғысында деген еңбегінде біздің президентіміз сол ең алғашқы кезеңдегі жағдайды былай деп сипаттады. Бұл мәселені жан-жақты қарастыру керек болатын. Ал біздің сыртқы саяси қызметтегі дәстүріміз жұтан еді. Елбасының стратегиялық пайымы еліміздің әлемдік аренадағы қазіргі келбетін анықтап берді. Біздің сындарлы да бейбіт сүйгіш сыртқы саясатымыз бен көреген халықаралық бастамаларымыз дүниежүзілік қауымдастық тарапынан кең танылды. Қазақстан жауапты әрі тұрақты әлем мемлекеттерінің қатарына нық қосылды. Сыртқы саяси координаттар жүйесінде өзінің беделді де лайықты орнын таба алды.